Ел ақпараты. Өскеменде ғылымға бет бұрған оқушылар ерекше жобаларын таныстырды. Жұмыстарын әділ қазылар алдына қорғап та шықты. Зерек шәкірттер түрлі тақырыпты таңдаған. Солардың ішінде әсіресе мектепке дейін қол моторикасын дамытуға арналған дидактикалық материалдардың маңызы зор. Мәселен, 8-ші сынып оқушысы Ярослав Заболкин өндіріске қажетті механизмнің макетін жасапты. Оның көмегімен уақыт үнемдеуге болады. Ал Ұлан ауданынан келген 6-ші сынып оқушысы Нұрбол Мантай ақылды бесік жобасын ұсынған. Үздік ғылыми жұмыстардың авторлары арнайы сыйлықпен марапатталады. Қазіргі уақытта мамалардың қолы бос емес. Сол себептен біз бесікті осы жасап, ол негізгі макеті басы. Болашақта одан да үлкен жасауға болады. Біздің бесігімізде мысалы бала бір қалпында тербетілуді жалғаса, бізде бесікті 90 градусқа бұрылып, басқа қалыпта тербетілуге болады.